Елде саяси қуғын-сүргін жылдары зұлмат құрбандарын жаппай көмген 82 орын табылды. Жамбыл облысында үш жерлеу картасы жасалды. Бұл туралы Елордалық университетте өткен кездесуде премьер-министрдің орынбасары мәлімдеді. Ералы Тоғжановтың айтуынша, бұл орындарды арнайы мемлекеттік комиссия анықтаған. Комиссия мүшелері мұрағаттарды ақтарып, 31 мыңға жуық құжат жинапты. Қазір арнайы мұрағаттарда 37-38 жылдардағы құжаттар бойынша 2523 мұрағаттығыз құпиястандырылған. Саяси қуғын сүргін құрбандарын толық ақтау жөндегі арнайы мемлекеттік комиссия құрылды. Міне, 2 жылдан аса бұл комиссия біраз жұмыс жасады. 30-дан аса ғылыми экспедициялар Қазақстан бойынша, шет елдер бойынша, мына көптеген енді архивтер біздің көрші мемлекеттерде ғой, Ресейдің өзінде, мына Өзбекстанның өзінде, Еуропа мемлекеттерінде көптеген мына ғылыми құжаттар, солардың бәрі, мұрағаттардың бәрі болғаннан кейін терең оны зерттеу үшін, терең оны анықтау үшін сол сөз жоқ, сондай мына экспедициялар ұйымдастыруға тура келді. 30 мыңға жуық архивтік құжаттарды зерттеп біздің ғалымдарымыз қарастырды.